Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар ей? Бека кезектің бақытты көрермендері, бүгін біз сіздермен тағы да Roblox ойынын жалғастыратын боламыз. Қараңдар, біз ковбойлардың арасында жүреміз. Ковбойдың бізге қойған тұзақтары қандай екен? Сол жолдан өте аламыз ба, достар? Каналға міндетті түрде жазылып, колокольчикті басып кетіңдер, сонда мен салған видеоны бірінші болып көресіңдер, достар. Так, біз сөйлеп үлгерем дегенше біраз жерге дейін барып қалдық. Так, қандай тұзақтар? Қоңырға сары жерге тимеуіміз керек екен. Мына қыз өзі қатты жүгіреді ғой. Мен жете аламын мына қызға. Так, қатты секіруіміз керек екен барынша. Қатты секіруіміз керек. Ана қыз түсіп кетті. Қараңдар. Бірақ бізге бұндай жерлер өте оңай, достар, сондықтан бұндай жерлерден смело өтеміз біздер. Так, төмен түсіміз керек. Мына реклама шығып кеткен ес. Өліп қалу мәселе қылды. Так, бізге қандай тұзақтар қойып тастаған екен? Так, кілтті алуымыз керек екен ғой біз. Кілтті алып, жаңағы жерге кіруіміз керек екен ғой. Мына тастармен өрмелейміз пайды. Қалай өрмелеп жатқанымды қараңдар. Так, туннелдің ішіне кірдік біз. Туннелдің ішінде не бар екен? Тағы да тұзақтар. Так, бұндай жерлер қиын емес бізге. Мына алтындарға тисек болатын шығар, қараңдар. Жан жақтың бәрі алтын, бриллиант. Осыны бізге берсе, байып кететін сияқтысың мына жерде. Так, мына жақтан қолдың суреті, мына жерді бұзу керек сияқтымыз. Дәл солай. Мынандай шахтадан өтуіміз керек екен. Барынша жылдамдық керек. Күтейік. Енді өтеміз. Қараңдар, менің артынша өтіп жатыр. Так, бұл жерден де смело өттік. Тағы да сыртқа шықтық, тағы да. Тасқа тимеуіміз керек. Тасқа тимеуіміз керек екен, дұрыс екен. Мына жерде тасқа тиіп кеттік қой. Бізге тисек бола беретін шығар деп өтіп жатқан едім мен. Бірақ тиіп кеттік. Тисек өледі екен біз. Төбеден де бізге ана бір ковбой белгі көрсетіп тұр, қараңдар. Тасқа тимеуім керек мен. Тағы да тидім ғой. Тағы да тиіп кеттім мен, достар. Қараңдар, басы шашылған кезде басындағы шаш түсіп болады өзің. Так, енді тимеуге тырысамыз. Бұл қандай тастар? Өте үлкен тастар. Тимедік. Так, мынау не дейді? Ағылшынша бірдеңелер жазып тастаған, оны дым түсінбейміз біз. Так, мына тастарды тұзақ қылып қойып тастаған екен бізге. Тағы да туннелдің ішіне кірдік. Туннелдің ішіне тағы да кірдік біздер. Бұл жақта не бар екен? Алтындар. Қараңдар, мына бір шақта құлаған. Алтындармен. Мынау қандай алтындар? Өте үлкен алтын екен. Бізге берсек қан, достар, сендер не істейтін едіңдер? Қолдарында үлкен байлық болса не істейтін едіңдер? Соны комментарға міндетті түрде жазып кетіңдер. Так, мына жерден бомба алынбайды екен біз. Туннелге де кіре алмаймыз. Енді қай жаққа? Мына шаяндардан өтуіміз керек екен. Бізге осыларды тұзақ қойып тастаған екен. Қап-қара шаяндар. Біз мыналарға тиіп кетсек, бізді қолайтын сияқты мынау. Так, мына ағаштан өту керек екен біз. Астының бәрі сап-сары неме екен? Менімше ерітілген алтын сияқты. Так, біз асықпауымыз керек. Мынаны қараңдар. Алтынға түсіп кеттім мен. Енді айтып жатырым. Барынша асықпай жүрміз керек. Мен неге асығып жатырмын?
Бу шығып жатыр астынан. Так, асықпаймыз. Алдыңғы видеоларды көрсеңдер достар, мен адам басқаша адам еді, қазір адамды өзгерттім. Қараңдар, шын сияқты адамға өзгерттім. Басында Аргентинаның жалауы бар. Биыл білсеңдер, Аргентина әлем чемпионатында чемпион болды. Өкінішке орай Қазақстанның жалауы жоқ екен. Сондықтан мен Аргентинаның қалпағын алған болатынмын. Біз мына бір кесірткенің ішіне кіріп кеттік қой деймін. Сүйектер жатыр. Кесірткенің ішіне дейін не қойып тастаған ба? Тұзақтар. Так, мынаны тиіп кетпеуіміз керек екен. Өте жылдам қимылдап жатыр. Ой, тиіп кеттім мен. Өте жылдам қимылдап жатыр. Тез өтуіміз керек барынша. Үстінен қарасақ болмай ма? Өттік. Ой, тағы да тиіп кеттік па? Енді жанынан қараймыз ба, не істейміз? Жанынан қарайтын сияқтымыз. Так. Өттік, біріншісінен өттік. Екіншісінен де өттік. Өте қиын екен достар, тұзақтар, өте қиын. Жан жақтың бәрі ми болып жатыр, қараңдар. Мына жерде біреуін таңдап өтуіміз керек екен. Ой, дұрыс таңдамадық. Демек екіншісі екен. Ой, тағы да дұрыс таңдамадық па? Ой, мен тұсы шығар десем. Біріншісі екен, тағы мынау шығар енді. О, достар, қараңдар. Үшеуінен де қателестім. Екіншісі, біріншісі және тағы да біріншісі. Әлі де кесірткенің асқазаннан шыққан жоқпын мен. Мынау қай жер? Мына сүйектер қай жер? Өте үлкен сүйек. Так, енді мына жерден өтуіміз керек екен. Мына жерден секіруіміз керек. О, жылдам нес? Жылдам ғой мынау қатты. Так, мына шетпен жүрмесек? О, өттік достар. Кесірткенің аузынан шыққан сияқтымыз меніңше. Дәл солай кесірткенің аузынан шықтық. Енді біз сыртта жүреміз, тастарға тимеуіміз керек. О, біз вагонның ішіне кірдік. Қараңдар, вагон жүріп бара жатыр. Мен құмдардың арасында кетіп баратым. Енді не істейміз? Осы жерде тұра береміз ба? Мына жерде жоғары шығатын жер бар екен. Так, келесі вагонға қарап жүруіміз керек екен. Мынау. Бомбаға тимеу керек. Екен. Барынша сақтықпен өтеміз, секіріп өтуге тырысамыз. Так, секір. Секіріп өтеміз. Өттік бұл жерден де. Қараңдар, мен жүріп бара жатқан пойыздың үстінде тұзақтардан өтіп жатырмын. Бізге қандай тұзақтар дайындап тастаған? Қай жермен өту керек мына жер? Анаған тисең өліп кетесің. Анаған түсіп кеттік. Мұнан қай жерден өтеміз? Өтетін жерді көрсетпеген. Тағы да өліп кеттім мен. Қай жерден өтеді екенбіз? Что-то түсініксіз болып кетті мына жер. Или мына жағамен секіреміз ба? Түсіп кеттім ғой мен тағы да жаққа. Пайды мына шетпен жүрген дұрыс сияқты бізге. Так. Енді құлап қалмауымыз керек. Қараңдар, мен өліп жатырмын. Қай жермен өтем? Белгісіз әлі.
Мына жағамен жүру керек сияқты достар. Енді түсінікті, қараңдар, көлеңкесін қараңдар. Өттік. Жолдан өттік. О, достар, қараңдар, пойызда тоқтады, мен де жеңіп үлгердім. Ойын ұнады ма достар, міндетті түрде комментарийға жаза кетіңдер. Сонда біз әрқашанда осындай қызық видеоларды шығаратын боламыз. Міндетті түрде каналға жазылып, өз комментарийлеріңді жаза кетіңдер достар. Келесі кездескенше сау саламатта болыңдар. BK KZ арнасына міндетті түрде жазылыңдар.